Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, әдеттегідей, Азмастер. Иә, достар, өздеріңіз көргендей, бүгін біздерде, достар, ешқандай да Free Fire туралы видеоролик емес, достар, қателеспеңіздер. Бүгін, достар, бізге конкурс, яғни алдағы уақытта мен конкурс жасайтын боламын міндетті түрде, достар. Соған міндетті түрде спонсор керек, яғни спонсорлар болам деушілер, спонсор бағасы прям өте арзан бағада, 500 теңге, достар, прям өте тамаша алып кете аласыздар. Маған ВК описанияда жазыңыздар және тез үлгеріп қалыңыздар, достар. Спонсор ол шектеулі, шектеусіз, әр адам ала береді. 10 спонсор, 20 спонсор, келе беріңіздер барлығыңыз. Спонсор бағасы 500 теңге, достар. Түсу ертең мұндай тема болмайды, достар. Сол себептен бүгін немесе яғни нақты затыңызды жіберіңіздер, яғни нақты күніңізді сол күнде жазыңыз, достар. Ол киви арқылы төлем, достар, ешқандай да төлем жоқ, Каспи, анау мынау жай ғана біздерде киви арқылы төлем. Сол себептен спонсор алатын адамдар болса, давайте, достар, қазірден бастап маған ВК-дан жазыңыздар. Ютубын дамытам деген адамдар болса, маған ВК-дан жазыңыздар. Мен керемет ютуберлерден сообщество алатын боламын: Адаес, там, Шелби, және де Аско, және де Мако деген сияқты ютуберлерден пиар алатын боламын, яғни сообщество. Сол жақтан сіздерге адамдар келеді, гарантия, достар. 500 теңгеге 500 подписчик, достар, серьезно, гарант, гарантпен бірге беретін боламын сіздерге. Ал ол 500 подписчик келмесе, достар, сіздерге міндетті түрде ақшаларыңызды қайтып беретін боламын, ол міндетті түрде, достар. Сол себептен үлгеріп қалыңыздар, ВК описанияда. Ал ендеше, давайте, достар.